Бүгінгі тақырыбымыз туристік фирма имиджі, мәртебесі және беделі. Имидж дегеніміз ағылшыннан тілінен аударғанда сурет, белгілі бір жалпағанда имидж сөзі әдетте арнайы жасаған он имидж ретінде түсіндіріледі. Кез келген компанияның, соның ішінде туристік компанияның он бейнесі атаудан басталады. Маркетинг мамандары фирманың атауын, сауда белгісін, мүмкіндіктің, өкілділіктің бөлігі ретінде үлкен маңызға ие санайды. Тұтынушылардың садасындағы компанияның бейнесі оның атымен тығыз байланысты. Бұл туристік фирманың визит карточкасы болып табылады. Туристік фирманың сыртқы бейнесі бұл кәсіпорындарда клиенттер, серіктестер, бәсекелестер, баға және жалпы қоғам қабылдауы болса, ұсынылатын қызметтердің саласы жақсы бедел қалыптастыруға да маңызды элементі болып табылады. Кез келген туристік компания дұрыс сомдалған жарнаманың көмегімен тұтынушыларды тарта алады, бірақ оларды ұстап тұра ала ма, олардың тұрақты клиенттері бола ала ма, ол ұсынылатын туристік қызметтердің сапасына байланысты. Сыртқы кескінің қалыптастыру келесі элементтердің әсерінен болады. Ұсынылатын қызметтердің сапасы, көрнекті сурет, жарнамалық науқан, бақпен байланыс, қызметкерлердің сыртқы келбеті, туристік кәсіпорындардың имиджін қалыптастырудағы артықшылықтар былай түсіндіріледі. Туристермен жұмыстағы айқындылық пен жеделділік, ұзақ уақыт бойы қызметтің тұрақтылығы, қызметтің кәсібилігі, серіктестерге жеке дара көзқарас, ұсынылатын туристік қызметтердің бағасы мен сапасының оңтайлары қатынасы, ақпараттық қашықтық жарнаманың ойластырылуы, жаңағы каталогтардың жоғарғы сапасы, көптеген ұсынылатын жаңа қосымша қызметтер мен туристік қызметтердің болуы, туристік қызметтердің фирма қалыптастырудағы имидж көрінісі, белгілі бір әлеуметтік топқа деген сенімділік жаңағы сезімі, бедел, фирманың қоршаған ортаны қорғауға деген қамқорлығы, компанияның тұтынушыларға деген қамқорлығы, оның пайдасы, денсаулығы, жайлылығы, компанияның өнімді жетілдіруге, жаңа тауарлар шығаруға деген тұрақты ұмтылысы, компанияның жаңа өнімдердің тұтынушылардың білімі мен дағдыларынан тәуелсіздігі, пайдаланудың қарапайымдылығы, сұлулық, тартымдылығы, өзіне деген сенімділік фирмасының тауарларымен қамтамасыз етілуі. Атап айтқанда, фирманың он имиджінің негізгі ерекшелігі, ережесі фирма тұтынушыларының санасында оның имиджін компания мамандары арқылы жасаған имиджі мүмкіншілігінде сәйкес келтіруге тырысу керек. Компания нарықта шыққан бойда имидж бірден қалыптаса бастайды. Алайда көп жағдайда басшылардың пайда болған бейнені бақылауға және оның мақсатты түрде қалаған бағытқа түзетуге уақытты күші немесе ақшасы жоқ. Бұл жағдайда кескін өздігінен дамиды. Бедел ағылшын тілінен аударғанда, яғни жалпы пікір, жақсы есім дегенді білдіреді. Біз жаман бедел тіркесін естейміз. Бедел бұл сіздің артыңызда айтылатын нәрсе. Беделдің имиджі жасанды құрылысқа көрмесе ерекшеленеді. Оның қабылдауында ойлау процесінің эмоционалды компоненті маңызды рөл атқарады. Ал бедел жылдар бойы нақты істер мен факторлар арқылы қалыптасады. Бедел бұл туристік компанияның таңдауында, белгілі бір компаниядан белгілі бір қызметтерді сатып алудың орындалуында, бағалануында маңызды мотивтердің бірі кәсіпорынның беделі бұл ұсынылатын қызметтердің клиенттердің теніміне лайық екендігін шешудің негізгі критерияларының бірі. Ұйымның беделі бизнестің материалдық емес активі болып табылады. Бұл тұжырымдамада барлық материалдық активтердің құнын қамтиды. Сонымен қатар кеңсе, өндіріс орналасу, бренд, логотип, нарықтағы бедел, клиенттік база және тағы да басқа осы сияқты брендтің барлық бәсекелестік артықшылықтары көрсетеді. Фирманың мәртебесін, беделін қалыптастыру, компания шығарған газет немесе журналдардың оның біріктірілігі жоғарғы мәртебесін көрсетеді. Осы санаттағы баспа басылымдары келесі мәселелерді шешу арқылы тиімді қолданады. Компанияның беделін көтеру, қызметкерлерді әлеуетті, клиенттерді хабардар ету, жұртшылықпен байланыс орналастыру сенімділікті арттыру болып табылады. Назарларыңызға рахмет.